Сәлем, достар, сіздермен бірге Видео Лайк каналы. Бүгін біздің тақырыбымыз InShot мобильді қосымшасы. InShot мобильді қосымшасы тегін және оңай видео жасауға болады. Ендеше каналға тіркеліп, подписаться басып, қоңыраушаны басып отырыңыздар, сіздерге тегін ақпараттар болып тұрады. Ендеше кеттік. InShotқа кіреміз. Видео дегенді басамыз, новый дегенді басамыз. Және мына жерде значокты басып, бесплатно снять деп өшіріп тастаймыз. Задний фон қояйық. Мына жердегі сарыны алайын. Так, енді мынаны алайын. Енді мына жерде бізге хромакей керек. Ол үшін бізде бірінші пип дегенді басамыз. Мына жерде хромакей дейміз, жасыл фондағы әртүрлі видеолар, иә. Мына жерге қойдық. Мына шетіне қояйық. Енді мына жерде үстінде тұрған хромакей деген жазу бар, соны тауып аламыз. Пип етіп шығады. И пип етіп үстіне бүйтіп жүріп шығамыз. Жасыл кетіп қалды экран, иә. Енді қараймыз. Міне, бізде былай қоямыз, саусақты көмегімен үлкейтеміз. Енді қараймыз. Мінекей, ешқандай қиындық жоқ. Хромакейді осылай пайдаланамыз. Достар, Видео Лайк каналына тіркеліп отырыңыздар. Осындай пайдалы видеолар аптасына екі рет шығып тұрады. Сау болыңыздар.